Сәлем, достар! Арнада Тикетон Лайв және мен Ақерке осы аптаның жаңа фильмдермен бірге таныс болайық. Бүгінгі тізімдегі алғашқы көптен күткен Godzilla и Kong Новая империя. Әлемге әйгілі Godzilla против Конга фантастикалық экшн фильмінің жалғасы. Бұнда Конг пен Godzilla біздің әлемде жасырылған жаңа белгісіз қауіпке қарсы тұрады. Жаңа фильм осы титандардың тарихына, олардың шығу тегі мен бас сүйек аралының құпиясына терең үңіледі. Что это такое? Это не Конг. Келесі қазақстандық комедия «Папандос». Сэм Мендос кеше ғана қаланың шетіндегі шағын қонақ үйдің иелері еді. Ал бүгін олар банкрот болды. Ғимарат қамауға алынды және олар оны жақын арада босатулары керек. Ең алдымен олар кездесу қуланған соңғы қонақпен не істейтіндерін алдымен шешулері керек. Стойте! А, полиция ма? Йо-йо, біз шақырды. Триллер жанрындағы «Хитмен. Последнее дело». Нокс кәсіби киллер. Өмірінің соңғы жылдарында ол тек қана бір нәрсені армандады. Не істегенін ұмыту. Және де қазір деменция кезінде Хитмен сатқын полицейлерінің қолынан өз ұлын құтқару үшін бар күшін салуы керек. Чего не выйдет? Нам всем конец. Мне хуже с каждым часом. Словно занавес опускается. Очень медленно. Тебя наконец-то поймали? У меня билет в один конец. Келесі бізде фэнтези жанрындағы «Вождь орков». Басшы жұмбақ хабаршыны патшаға ертіп баратын күзетшілер тобының соңынан еріп бара жатыр. Олардың артынан қанішер орктар келе жатқан ешкім білмейді. Никогда не полагайся на волшебников. Магия имеет свою цену. Никто из живых еще не видел орка. Ты сделаешь, как мы скажем. Я ничего для вас не сделаю. Драма не бывшие. Лоран мен Элис бір кездері ғашық болған, алайда олардың қарым-қатынасы аяқталды және әркім өз өмірін сүруде. Лоран актер, ал Элис фортепиано мұғалімі. Бірақ тағдыр оларды қайтадан қосады. Олар бір курортта кездеседі. Бірақ сезімдер ескі мәселелер мен келіспеушіліктердің ағымынан өте алады ма? Фильмнен көретін боламыз. Поиграл, выбросил, ушел. Ты правда хочешь все закончить? Не знаю. Покажи. Как ты извинишься? Соңғы ужасы жанрындағы Уиджи потустороннее измерение. Блогерлер тобы бұл рәсімді қара графиня сарайында өткізуге шешім қабылдады. Графиняның рухын оята отырып, блогерлер әлемге басқа дүниелік күштерді кіргізіп жібереді. Жындарды орнына қайтара алатын адам ғана бұл жерде аман қалады. Потустороннего измерения. Выживет тот, достар, осы видеоны соңына дейін көріп шыққандарыңыз үшін көп-көп рахмет. Әдеттегідей видеоға лайк басып, бізге жазылыңыздар. Келесі аптада кездескенше.